Біз Германияға қарай бара жатырмыз. Алда шешуші шайқас. Жан жақтан шабуыл жасап жатыр. Біз қоршауда қалдық. Алдымызда Рейхстаг. Соңғы шабуыл басталады. Біз тоқтамаймыз. Жақындадық. Атыс тоқтамайды. Алға! Ішіне кірдік. Бәрі қараңғы. Әр бұрыш қауіпті. Міне, біз жеттік. Ту көтеріліп жатыр. Бұл Рахымжан Қошқарбаев қой. Рейхстагқа жеткен сәт қандай болды? Бұл ең қиын сәттердің бірі болды, бірақ біз тоқтаған жоқпыз. Соғыс аяқталды. Біз жеңдік. Қараңыз, бәрі қуанып жатыр. Біз жеңдік. Барлығы қуанып жатыр. Соғыс бітті. Соғыс бітті. Біз үйге қайтып бара жатырмыз. Елге деген сағыныш басым. Міне, қызыл алаң. Біз жеңдік. Бүгін тарих. Сталиннің алдынан өтіп бара жатырмыз. Бұл біз үшін үлкен құрмет. Товарищи, победа за нами! Великая Отечественная война завершена! Ура, товарищи! Бір кезде біз осы алаңнан өттік. Енді қарап отырмын. Міне, бәрі осылай болды. Біз алыс жерлерде соғыстық. Бәрі сендердің болашақтарың үшін.